Қазақтың қол өнері халық өмірімен, тұрмысымен бірге дамып, біте қайнасып келе жатқан мол өнер. 18-ші ғасыр мен 20-ші ғасырдың басында қазақтың үй кәсіпшілігі дами бастады. Сол кезде халық атадан балаға қалған дәстүрмен тұрмысқа қажетті түрлі бұйымдар, киім-кешек, сәндік әшекейлер жасады. Елге нәсіп болған сондай төл өнеріміздің бірі алаша тоқу. Мен өте керемет ауылда өстім. Ауылда көп кемпірлер жиналып, бәрімізді үшінші кластан бастап кілем тоқитынбыз. Менің анам өте еңбек қорқысы болды да, жіпті қыстай үйрет, 10 баламен жаздай кілем тоқтады. Әкеміз дүниеден ерте өтіп кетті де, сол кілемдерді сатып оқыдық. Мысалы, мен өте әлі күнге дейін сол кілемдердің алдында басым дейін. Өткен әр бауырымның бір институттерген бір кілемді сатып, қолына сататын шешем. Міне, ұлттық қандай бізге аяғымызға тұрып кетуге көмек берді сол анамның кілемдері. Тамыры терең тарихқа үңілсек, алаша тоқу сонау қола дәуірінен басталып, сақтардың даналық өнерінен нәр алған. 1929-1949 жылдары қазақ жеріндегі үлкен археологиялық қазбалардың нәтижесінде тоқыма өнерінің әр түрлі техникасы табылған. Неке, мынаны қылыш дейді. Мынаны қылыш дейді, ұрып отыратын жаңа қылышы дейміз. Осы қылышты жерге қадап, мынау үшкір ғой. Осыны жерге қадап қағып, үш жерге қазып қағып жаңа қойдың жүнінен бір алашаға мысалы 2-3 қойдың жүні кеткен екен. Иіріп, бояп, өндеп шығарып, оны тоқып шығару үшін где-то 3 қойдың жүніндей сондай деген со шамада жаңа не кетеді, жібі расход кетеді. Сөйтіп 3 жерге 3 қазық қағып, 3 қазықты айналдырып, жаңағы өзіңізге керек түсті таңдап, ең алдымен болжамдап аласыз ғой, сізге қандай өрнек керек, неше жіптігі керек, қандай не құрайын деп жатсыз, жел бау ма, бас құрма, ол неше жіптік болады, оның түсі қалай болады, оның суы салынады, ой өрнегі салынады, ек жағына су жібересіз ба, ортасынан суын жібересіз ба, соның бәрін есептеп, неше жіптік болатынын есептеп, соған қарай үш қазыққа жібіңізді жүгіресіз, жүгіріп, айналып, жүгіріп жүре берген. Алаша тоқу біріншіден шеберлікті, жаңағы ісмерлікті, ой өрісінің жоғары, талғамы жоғары адамдар жасайды. Және де айта кету керек, бұл атадан балаға мирас болып отыр деп айтып, ұрпаққа жетіп отыр деп айтып отырмыз ғой. Бұның арнайы бір мектебі жоқ. Біздің апаларымыз жаңағы өзінің аналарынан үйреніп, жалғастырып отырған. Сол одан кейін өзінің келініне, қызына қалдырып отырған. Енді айта кететіні, оған көп уақыт кетеді. Көп уақыт кетеді. Орта есеппен ғана 10-15 күн. Егер де оның жаңағы құлашы үлкен болатын болса, алашаның, оған бір ай, бір айдан да көп уақыттар кететін болған. Көп уақытты талап етеді және адамның көз майы кетеді. Ал енді бір қуантарлығы, бұл деген рухани байлық және біздің ұлтымыздың өзіміздің төл өнеріміз, ол жерде біздің нақшымыз, біздің өзіміздің ою өрнектер салынған. Ою өрнек алашаның негізгі әрі маңызды элементі. Алашаға тоқылған әр өрнектің мағынасы өзіндік мәні болған. Оны әр өңір өзінше қолданған. Өрнектердің шығу тарихын академик Әлкей Марғұлан қазақ оюларының геометриялық элементтерінің пайда болуы біздің заманымызға дейін 2-ші мыңжылдыққа тән. Қола дәуірінің көптеген ескерткіштері Қазақстан аумағынан табылып зерттелді. Олардың ішінде қазақтардың кілем өрнектерін еске салатын геометриялық оюлармен әшекеленген керамикаларда бар деген. Дәстүрлі қазақ қоғамында ұлттық ою өрнек түрлері халықтың дүниетанымдық түсінігі мен тұрмыс тіршілігін, санасы мен ұлттық болмысын айқындайды. Бала кезімізде кілем тоқып өстік. Сол кезде неше түрлі нәрсе салғымыз келеді кілемге. Кестенің бір бұғылардың суретін салғымыз келеді. Сонда әжем қарауыл болып жанымда отырады.
салмайсың бағының сүретін, өрмекшінің сүретін саласын. Өрмекші деген не әже, ол не керегі бар, дейм ғой. Әй, өрмекші деген ойы, оның тамыры терең кетеді, ертең қызға берілетін білем. Қыздар өрмекші деген өрі басын деген несі бар, түбір нұсқасы бар. Сондықтан ол үйде болу керек, өрмекші ойы болмаған үй емес. Өрмекшілер біртінде үйін торғып жинап алады екен. Сол сияқты қазақтың әйелдеріне үлкен ол сілтеу болар, өз үйін өзі өріп алу керек екен, жоқтан бар жасап. Сондықтан мен қазір шәкірттеріме айтам, мен ойы тарихынан бермейм, бірақ осы сабақта жұмыс істеп отырған кезде үнемі айтып отырам. Ал ақылы бар қыздар құлағына іліп алады. Ою өрнектің композициясы алашаның жасалу ерекшелігіне қарай нақышталады. Мәселен, терме алашаға қошқар мүйіз, қос мүйіз, сыңар мүйіз, ботагөз, шаршы өрнектері жүргізіледі. Ал кежім терме алашаға ашамай, балдақ, алағұрт, тұмарша және шанышқа пішінде өрнектері терілген. Бірақ барлығының бастапқы әрі негізгі элементі мүйіз тектес оюлар болған. Кестеде де жаңа қолдан жатады, тіл көз тимесін деп, өсіп өнсін деп, мысалы қошқар мүйіз, жаңа сынық мүйіз дейміз, сыңар мүйіз дейміз, соның бәрі мүйіз-мүйіз болып, жалғанып, жаңа қосақ мен қосағар деген сияқты, жаңа көбейе бер, өсе бер, ұрпағымыз өне берсін, өсе берсін деген сондай мағынаменен біздің ойы өрнектеріміздің барлығын осында керемет қасиеті бар. Осындай жаңа қол өнерімен безендірген осына киіз үйлерге кірсеңіз, адамға деген ерекше рух беріп, бір адамға деген бір ерекше күш беріп жатады, бұның барлығы, бұлардың бар тегіне немесе ойлаймын, бұның барлығы бір, не десем, тылсым дүние десем де болады, бұның барлығы осы ойы өрнектерден сіз үлкен күш, нәр аласыз. Әсемдігімен көздің жауын алатын алашаның бірнеше түрі бар. Ол қолданылуына, жасалу техникасы мен ерекшелігіне қарай бөлінеді. Түрлі түсті ерілген жіптерді жарыстыра жолақтап тоқылған төсеніш қақ балаша деп аталған. Одан бөлек қызыл басқұр, тақта, терме, тұс алаша деген түрлері Қазақстанның әр өңірінде кездеседі. Мысалы, алашаларында түр-түрі болады. Мысалы, қоспа алаша дейміз. Жол алаша дейміз, жолақ алаша дейміз, қақпа алаша дейміз. Қақпа алашада, мысалы, қағып-қағып тоқи береді, оған ешқандай ойы өрнек салмайды. Оған бір түспенен қағып-қағып тоқып кете береді, енді оңай тұра. Одан кейін терме алаша дейміз, мына біздің тоқып жатқанымыз терме алаша, терме алашаға ойы салынады. Әр оюды салған кезде, әр оюдың бұның бәрі жатқан математика, бұның бәрін есептеп, бұрыннан солай саласыз. Мысалы, жел баулардың 11 жіптігі болады, 15 жіптігі болады, 17 жіптігі болады, бау қыласыз ба, сіз басқұры жалпақтау болады, мысалы, 30-40 сантиметр дейміз, қазіргі тілмен айтқанда, соны тоқу үшін, мысалы, 50 жіп болғанда жұбыменен жүреді, 100 жіп, 500-ден аса жіппенен тоқиды, ас түсін есептегенде, да? Аса жаңа 400, жаңа 420 жіп болады, оған үсті 420 болып, солай жалпайып, өзіңізге керек жалпақтықта жұқалығы болады, ой өрнегі болады, сондар өзің қажеттілімізге есептеп барып бұны солай құрады. Қазақ әйелдері бір алашаны айлап тоқыған. Аса бір төзімділікке, табандылыққа, тиянақтылыққа баулетін бұл өнер тынбай ізденуді талап етеді. Он саусағынан өнер тамған қыз келіншек тоқу барысында еш жерден жаңылмаған, шатаспаған. Ал бұл алашаның қазақ топырағында көктеп, өміршеңдігін сақтап, жат жұрттың жамауын жапсырмай, қол өнеріміздің осы заманға тұнық қалпында жетуіне орасан үлесін қосты. Бір алашаның тоқуға, мысалы, өзіңіздің отырғаныңызға қарай, бір күнде 15 сағат, 12 сағат, 13 сағатта отырасың, тездетіп бітіремін десең, мысалы, тұрмай отырып тоқсаңыз, мысалы 9 метр, 8 метр, 20 метр, мен естім бұрын 50 метрге дейін барады екен ұзындығы. Мысалы екі қазықта құру тұрғаннан кейін бап,
жаңа екі қастың басына орап қойып отырасыз қой. Жаңа тоқып болғаннан кейін тоқыған жағыңызды мына қасыққа орап қойсыз. Тоқылмаған жағы жіптері арғы басында оралып тұрады. Шешіп берсеңіз ол ұзын болады. Өзіңіздің керегіңізді тоқып айналдырып отырады ғой. Жаңа ұзындығына байланысты, мысалы мынау менікі 7-8 метр шығады. Мынауында отырып жаңа үзбей тоқып отырсаңыз, бір аптада тоқып тұруға болады. Алаша тоқу үшін көп нәрсенің қажеті жоқ. Арнайы станок, жіптер мен қосымша құралдар болса жеткілікті. Дана халқымыз қолда бар материалдардан, яғни ағаштар мен шыбықтардан кілем тоқитын өрмек жасаған. Мынаны жаңағыдай серу ағашы дейміз. Мынау мысалы қанша жіп бізге қатынасты мына жерге, неше жіп, 50 жіп па, 100 жіп па, 500 жіп па, соның барлығын мынау серу ағашты кертік-кертік қылып, көп қылып, не қылып қоямыз, белгілеп қоямыз. Өткені мынау байлаған кезде жылжып кетпеу керек. Сөйтіп астынан үстінен бірдей сан жіпті алып, төртеуден, бесеуден бірдей сан қылып, мынандай қып серуге бет керіп, бет байлап шығамыз. Өткені жібімізді бізге тарқатып, әдемілеп, шатастырмай беріп отырады ар жақта. Сосын сонан кейін барып, мына ағашты жаңа не деп, адарғы дейміз. Мына адарғыда мынандай ағаш болу керек. Мен енді жаңа мына ағашты қолданып жатырмын. Уақытша негізі мынандай адарғы ағаш болады. Мына адарғы ағашты мынау жаңа бақылау жібі дейміз ғой. Бақылау жібінің арасынан өткен, мысалы адарғы ағашыңыз түсіп қалуы мүмкін, шығып кетуі мүмкін. Сондай кезде мына бақылау жібіменен ол арасына өткізіліп дайын болып тұр. Бақылау жібті көтере қоясыз да, адарыңызды өткізіп аласыз. Шатастырмай, бақылау жіп, өзі бақылап, жіпті шатастырмай, бізге жақсылап жаңа жолын барлығын, бұл жіптің қызметі сондай. Алаша тоқу өнері түркі тілдес көрші елдерде де бар. Мәселен, өзбек, қырғыз, қарақалпақ, түркмендерде алаша тоқу өнері біздікімен ұқсас. Тек ою өрнектерімен ерекшеленеді. Қырғыздар алашаны каджары немесе бұқары деп атаған. Ал түркмендерде көкма, қарақалпақтарда қызыл құр деген атауға ие. Ал қазақтарда алаша сөзі алалап тоқу дегеннен шыққан. Қазақ әйелдері сырмақ, тұскиіз, текемет пен алашаны киізден жасаған. Ол үшін түйе немесе қой жүнін қолданған. Халқымыз алашаны жерге төсеген, я болмаса қабырғаға ілген. Габелин деген енді ол біздің алашаның бір түрі ғой. Бірақ бұл Францияда шыққанда, Франция жақ, Европа жақ стеналар салқын болған ғой. Сондықтан тоқылған кілемдерден жарды іліп қойған жарға. Ол не үшін? Ақыры ілінеді, ақығы тоқылған. Религиозный темалардың суретін салып, тоқып, сөйтіп халықты тәрбиелеген. Содан шыққан габелин. Ол біздің елге келіп, как ойбай, европейский искусство бұл. Біз енді қазіргі габелендерімізді, мысалы мына тұрған габеленді ойласам, атта ел, артында балдары. Ат ұзын, тоқымы өте ұзын. Ол неше түрлі құрақтан жасалынған. Балдарының басында үкі. Мысалы, жан жағында қызыл дала, бірақ көз сияқты, бірақ дұқтар қорғап тұрған сияқты. Әр біздің габеленіміздің өзінің бір үлкен пәлсапасы бар. Ақыр істелінген жұмыс болғасын өзінің философиясы болу керек. Бұл өнер көп уақыттан бері жаңағы өз дәрежесінде жетіліп жатқан жоқ деп айтсақ болады. Бірақ біздің жаңағы оңтүстік өнеріндегі апаларымыз бұны тастамай қазіргі күнге дейін алып жүр және үйретіп жатыр. Сондағы бір шебердің айтып отқанын жаңағы қарадым. Сол кісіні қарасам айтады, егер де дейді, біз бүгінгі таңда дейді, мұғалімге үйретсек дейді осы өнерді дейді. Бір кісі үйреніп алса, ол үйретсе 30 адамға үйретеді екен дейді да, ары қарай жалғастыруымыз керек дейді. Себебі біз ұлттық құндылығымызды жоғалтпау керек. Бүгінгі таңда өте қажет деп ойлаймын. Себебі қазір байқап тұрсаңыздар, жастар жақсы жаңа көз қараста көтеріп жатыр. Бренд деп жаба айтып отырмыз ғой, енді бізде тілімізде бренд деп жатып айтып отырмыз. Байқасаңыздар, алдыңғы жылды тақия шықты, одан кейін қазіргі тілде корсет деп жатыр. Енді қарасаңыздар, этно стильдегі киім кешектер шығып жатыр. Сонымен бірге енді неге біздің жаңағы зәулім әдемі үйлерімізді осындай алаша кілемдермен сәндемеске және де оның мән мағынасын беріп жатсақ, ол одан да жақсы болады. Және де
өсіп жатқан ұрпаққа үлкен тәрбие, сонымен бірге ол төзімділікке тәрбиелейді. Қазақтар алашаны құрметті қонағына сыйға тартқан. Өйткені орасан зор еңбекпен жасалатын қолөнер бұйымның қазақ халқының ұлттық мәдениетінде орны бөлік. Алаша тоқу оңай шаруа болмағандықтан, оны бірнеше әйел, қыз келіншек бірігіп тоқыған. Ежелгі дәстүр бойынша кілемасар салтында өткізген. Қазіргі жастар енді қызығушылық енді танытып жатыр осыған. Енді бұның барлығын, енді бұдан мысалы бұрында осы терме алашадан мысалы киімде болған. Терме алашадан. Ол киімді қазір көп адамдар ұмытылып та кетті. Терме алашадан шекпен деген осындай шапан тоқитын тұғын. Шекпен деген шапанды. Шекпен деген шапанды түйенің жүнінен әдемі, биязы әдемі жұмсақ жүнін иіріп, әдемілеп, біркелкі қылып иіріп, шекпен тоқыған. Осылай терме алаша қылып шекпенді, бірақ болыстар, сосынандай билер, үлкен лауазымды, үлкен дәрежелі, сондай кісілер киген шекпенді баяғыда. Оны мынау айтып жатады, 45 жастан ары қарай енді адамдар уже бір елді басқарып, сонда жасқа келген кезде 45 жастан ары қарай осындай болыстар, осындай жаңағы нелер киген ер кісілер. Бірақ шекпенді әйелдер кимеген, ер кісілер киген. Онда осындай терме алашадан тоқып осындай жасаған жаңағы шекпенді киімге. Енді қазір киім жағынан айтып кететін болсақ, өзіміздің заманымызға лайықты қылып, мынау жаңа бауларды деп жатамыз. Бауларды тоқығанда да оны жаңағы бауларды тоқығанда да оны ой өрнегіне қарап тоқу керек. Киімге түсіретін ойы болады, киімге түсірмейтін ойы болады. Заманауи деген ол өте өткір дүние болу керек. Сонда ғана өте өткір дүние жасау үшін біз тамырымыздан алуымыз керек нәрді. Өйткені тамыры жоқ нәрсе еш уақытта үлкен бәйтерек бола алмайды. А біздің тамырымыз мықты. Сондықтан мен кей кезде кішкене ренжіп кетемін де өзім ойлаймын. Құдайға шүкір тамырымыз мықты, бәрібір біз құламаймыз, алып кетеміз. Көп уақытында қазіргі балаларды біз білеміз, жаңағы интернетте соткада отырады, өзіміз де сода отырамыз. Ал егер де бұл осы іспен ата-бабамыз қалған өнермен айналысатын болсақ, біз әлде қайда тез дамимыз деп ойлаймын. Тек қана жаңағы өнерде де емес, біздің ойлау қабілетіміз, бұның бәрі жаңағы қарасаңыз геометрия, есеп бұның барлығы. Сонда біздің жаңағы балаларымыз есептеуді де жақсы үйренетін болады, жақсы дамитын болады. Сондықтан да қазіргі бастап жатқан осы зерттеп жатқан кісілер, этнографтарымыз жақсы алға жылжып жатыр деп ойлаймын, өсіп жатыр қазіргі күнде. Соған деген қызығушылық болып жатыр қазіргі таңда. Біздің қазақтың қанында бар өнер бұл. Бізге ешқандай дипломның қажеті жоқ, шерді оқудың қажеті жоқ, тек зейін қойып, осыған мақсат қойып, осыған ниеттенсеңіз, сіз барлығын жасай аласыз. Өткені бұның барлығы біздің қанымызға сіңген. Шетелдердің барлығына бұның барлығын көрсетуіміз керек. Бізде де жаңағы не дейді, бәсекелес болуымызға лайықты екенімізді көрсетуіміз керек. Біздің қазақтың өнері деген бұндай өнер еш жерде жоқ деп ойлаймын. Дүние жүзінен де таппайсың бұндай біздің қазақтың өнерін. Біздің кілемдерімізді, алашаларымызды, мынау жаңағы біздің құрақтарымызды айтсаңызшы, айта берсең бұның барлығы тылсым дүние, бұның барлығы керемет дүние. Сан мыңдаған тарихы бар қолөнер қазақ халқының баға жетпес қазынасы. Тұнып тұрған философия, математика, сән әрі тылсым күш. Ата-бабадан мұра болып қалған өнердің бұл түрі қадірін білген саналы ұрпаққа аманат. Thank you.